Қайырлы таң, күн кеш деген сарындағы сурет хабарламалар қауіпті, өйткені олардың фишинг коды бар деген ақпарат шындыққа жанаспайды. Сондай-ақ вакциналау адамды өлімге әкеп соқтырады деген хабарлама да жалған. Қазнетте тараған қауесетке сенбеуге үндей отырып, назарларыңызға стоп фейк айдарын ұсынамыз. WhatsApp қолданушылары арасында ланкестік ұйым өкілдері қоңырау шалуы мүмкін деген хабарлама тарап жатыр. Оған мессенджер арқылы келетін қайырлы күн, күніңіз сәтті өтсін деген сурет хабарламалар себеп. Онда мұндай хаттарды дереу өшіру керектігі де ескертілген. Алайда бұл жалған ақпарат. Жалпы мұндай WhatsApp хабарлама екіге бөлінеді. Жаңағы қайырлы таң, күн, кеш мазмұнындағы хаттардың фишинг коды бармыз. Бірақ бұл шындыққа жанаспайды. Жалған хабарламаның енді бірінде ланкестік ұйым мүшелерінің нөмірлері көрсетілген. Олар бізге қоңырау шалса, байланыс кілт үзіледі. Бөтен ойы жоқ азаматтар ол нөмірді қайта терген бойда телефонда сақталған барлық абонент пен банк картасы жайлы дерек бірден бастапқы қоңырау шалушыға көшіріледі екен. Бұл да өтірік ақпар. Вакциналаудың үш кезеңі адамдардың денсаулығын құртып тіпті өлтіру үшін ойластырылған деген жалған ақпарат тарап жатыр. Стоп фейк порталы бұны жоққа шығарады. Теория авторының пікірінше екпенің алғашқы дозасы спид, яғни жұқтырылған иммундық тапшылық синдромын шақырадымыз. Ал екінші дозасында тірі вирустардың көптігі соншалық одан адам сеспей қатады екен. Үшіншісі анафилактикалық шок туғызады. Бұл айтылғандардың ешқайсысы шындыққа жанаспайды. WhatsApp компаниясының тегін 50 гигабайт интернет трафик үлестіріп жатқаны жайлы да хабарлама тарады. Ол үшін көрсетілген сілтеме арқылы сайтқа өтіп, сауалнама толтыру керек екен. Шын мәнінде бұл алаяқтардың құрған тұзағы. Мұндай фишинг арқылы олар WhatsApp қолданушысының жеке мәліметтерін ұрлайды. Бұл ретте компания барлық жаңалықты тек ресми сайтында жариялайтынын жеткізді. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің халыққа онлайн сауалнама жүргізіп, кейіннен 50 мың теңге сыйақы төлейтіні туралы ақпар тарады. Бұл да шындыққа жанаспайды. Алаяқтар жеке аккаунттар мен банк есепшоттарына қол жеткізу үшін осындай қулыққа көшкен. Министрлік күмәнді сілтемелерге өтпеуді және жеке мәліметті бей-берекет қалдырмауды сұрайды.